Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Қазақстан 2030 стратегиясы мемлекет дамуындағы жаңа кезең. Зерттеу сұрағымыз Қазақстан 2030 стратегиясын қабылдау қажеттілігі неден туындады? Оқу бағдарламасына сәйкес оқыту мақсатымыз ұзақ мерзімді мемлекеттік стратегиялар талдау, Қазақстанның даму стратегиясындағы демографиялық саясаттың бағыттарын. Қазақстан 2030 даму стратегиясының ұзақ мерзімді 7 басым бағыты. Бірінші, ұлттық қауіпсіздік. Екінші, ішкі саяси тұрақтылық пен қоғамның топтасуы. Үшінші, шетел инвестициялар мен ішкі жинақтандыру деңгейі жоғарылауы. Төртінші, Қазақстан азаматтарының денсаулығы. Бесінші, энергетика ресурстары. Алтыншы, инфрақұрылым және кәсіби мемлекет. Елбасы алғаш рет 1996 жылы 8 қазанда Қазақстан халқына елдегі жағдай және ішкі сыртқы саясаттың 97 жылға арналған негізгі бағыттары туралы атты жолдау жасады. Бұл жолдауда Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еліміздің тәуелсіздік алғанынан бергі 5 жыл уақыт аралығында жүзеге асырылған саяси, экономикалық және әлеуметтік мәселелер бойынша реформаларға жан-жақты тоқтала отырып, терең таңдаулар жасады. 1997 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 2030 даму стратегиялық бағдарламасын ұсынды. Оның 1997 жылғы 1 қазандағы Қазақстан 2030 барлық қазақстандықтардың өсіп өркендеуі, қауіпсіздігі және әл-ауқатының артуы атты Қазақстан халқына жолдауы тәуелсіз еліміз тарихындағы мемлекетіміздің жаңару бағытын айқындаған маңызды құжат болып табылады. Стратегиялық бағдарламада Қазақстанның қарқынды дамуын қамтамасыз етуге бағытталған мәнді 7 негізгі ұзақ мерзімді басымдық белгіленді. Қазақстан 2030 ұзақ мерзімді даму бағдарламасы бойынша оқушылар топқа бөлініп, тапсырма берілді. Қазақстан халқына жолдауы тәуелсіз еліміз тарихындағы мемлекетіміздің жаңару бағытын айқындаған маңызды құжат болып табылады. Стратегиялық бағдарламада Қазақстанның қарқынды дамуын қамтамасыз етуге бағытталған мәнді 7 негізгі ұзақ мерзімді басымдық белгіленгенді. Стратегияда ұлттық қауіпсіздік бірінші орынға қойылды. Тәуелсіз мемлекетіміздің ұлттық қауіпсіздігі азаматтардың гүлденіп көркеюімен жүргізіп жатқан реформамыздың табысқа жетуінің басты кепілі және негізгі басымдық ретінде көрсетілді. Оны қамтамасыз етудің алғышарты қоғамның ынтымағы мен ішкі саяси орнықтылығы. Әлеуметтік тұрғыдан ішкі орнықтылық пен тұрақтылықтың іргетасы орта тап екені белгілі. Стратегиялық бағдарламада орта тапты қалыптастыруға шешуші маңыз берілді. Қазақстан 2030 стратегиясы ел азаматтарының кемел прагматизмге сүйеніп қана атқара алатын келелі мәселелерді айқындап көрсетті. Елбасы жекеменшіктің, шетелдік инвестиция, ашық қоғамның, саяси плюрализмнің, кәсіби үкіметтің, қылмысқа жол бермеудің өткір мәселелерін батыл көріп қана қоймай, жемқорлыққа, экономикалық бой күйіздікке қарсы белсенді күреске шақырды.